Иранда Абай Кунанбайлы күндер өтіп жатыр. Қазақ елінің данышпан ақынын бұл елде тек біліп қана қоймай, арнайы факультативтерде оның өмір жолымен шығармашылығына терең үңілет. Ал ел астанасы Тегеранда ақынның құрметіне ескерткіш орнатылған. Ирандықтардың айтуынша, оларға қаламгердің жазу үлгісімен қатар өмірге деген көзқарасы да ұнайды. Сонымен Абай атамыздың сөздері ирандықты қаншалықты баурап алды. Тілшіміз анықтап көрді. Қазақтың ұлы ақыны Абай сөзден үлкен мағына шығарып жазған өлең шумақтары талайды таң қалдырғаны сөзсіз. Ақының еңбегін бағалайтындар әлемнің әр түкпірінде көптеп кездеседі. Сол елдердің қатарында Иран да бар. Тегеранда жергілікті халық ақының туындыларын оқып, оның талантына тәнті болуда. Абай өлеңдерін маған таныс филолог аударып берді. Ақын шығармасындағы сөздер өте терең дедім. Және саған бұрыннан таныс адам секілді тіл қатады. Жалпы ақының ойларын балаларыма жиі айтып отырам. Себебі оның сөздерінде даналық бар. Сондықтан болар, Иран оқырмандары Абайды ең алдымен кемеңгер ақын ретінде таниды. Иран елінде Абайды тек өлеңдер үшін ғана емес, сондай-ақ өмірлік ұстанымы үшін де қатты құрметтейді. Сөз шебері өз шығармашылығында көбіне әйел мен ер адамның арасындағы теңдік тақырыбын тілге тиек етеді. Ол нәзік жандыларды тек қаламымен ғана емес, ісімен де қорғай білген. Бұл мәселе Иранның кей аудандарында әлі күнге дейін өзекті болып отыр. Жалпы ақынның Иран елінде көпке мәлім екені жуырда Тегеранның төрінде Абайдың құрметіне ашылған ескерткіштен аңғаруға болады. Жалпы Қазақстан Иран үшін жақсы қарым-қатынас орнаған ел. Бізге Абай ескерткішінің ашылу кезінде Нұрсұлтан Назарбаев бастаған делегацияны қабылдау үлкен мәртебе болды. Келген қонақтарымызға қонақ жайлығымызды көрсете алдық деп үміттенеміз. Абайдың арқасында ирандықтар қазақ әдебиетімен танысып, елдеріңіздегі зиялылар туралы біліп жатыр. Мен Абай мен оның соңынан ерген ақындардың қаламынан шыққан туындылары екі елді одан әрі жақындата түсетіндігіне сенімдімін. Бүгінде Тегеранда Абай шығармашылығын кеңінен таныту мақсатында ақынға арналған әдеби факультативтер өтеді. Ирандықтар ақынның өлеңдерін оқып, оның терең ойлары мен асыл сөздерін ұғуға тырысады. Бір айта кетерлігі, аталған курсқа тек мектеп оқушылары ғана емес, ересектер де қатысады. Мен Абай шығармашылығымен небәрі бір жыл бұрын таныстым. Ұят болса да айтайын, мен бұған дейін қазақтың ұлы ақыны туралы ештеңе естімеппін. Абай шығармашылығына келер болсақ, маған оның өз ойын түсінікті әрі дәл жеткізетіні ұнайды. Жалпы Қазақстанда Абайдан бөлек басқа да мықты қаламгерлердің барына сенімдімін. Ирандағы жас маман, студент ретінде біз сіздердің әдебиеттеріңізбен тереңірек танысқымыз келеді. Абайдың қаламалысы, жазу үлгісі парсы қаламгерлеріне өте ұқсас. Сондықтан бұл Иранда өсіп келе жатқан ұрпаққа Абаймен танысуға себепші болмақ. Бұған қоса алдағы жылдары Қазақтың бас ақыны мектеп бағдарламасына қосымша пән ретінде де енуі мүмкін. Осылайша данышпан ақынның терең ойлары Иран елінде де оқылмақ. Арайлым Жақсылыққызы, Юлия Гнатюк, Дмитрий Лукша, Махмуд Махмуди, хабар 24, Иран.